Бүгін таразда өңірдегі аңшылық кластерді дамыту және реттеу бойынша келелі кеңес өтті. Онда тұмса табиғаты бар тараздың биологиялық бірегейлігін және қорғауға алынған жануарларды әрмен қарай қаз қалпында сақтау жайы сөз етілді. Бұл ретте асыл тұқымға масыл болмас үшін аңшылық индустрияны заң аясында орындалуын әрмен қарай реттелу керек деп жиындағылар. Сондай-ақ табиғи факторды жөнді пайдалану жөнінде арнайы бағдарламалық жоспар әзірленбек. Жамбылдың жері кең. Бейресми статистикаға сүйінсе, елімізде бір аңшыға 1900 гектар жерден айналатын көрінеді. Бірақ көкмайса мен тұмса табиғат мендіктеп қалаған жерде ату салуға болмайды. Бұл әсіресе кәсібін аңшылықпен байланыстырған азаматтарға тікелей қатысты. Бәрі де заңмен реттелуі тиіс дейді жиындағылар. Тиісінше аң аулауды ұйымдастыру арқылы жабайы жануарларды тұрақты пайдалану мәселелері талқыланды. Кездесуге 20-ға жуық аңшылық шаруашылық өкілдері қатысты. Мәселен, жайылымды жерлер бар, егістік жерлер де бар. Бірақ аңшылыққа арналған аймақтар жоқтың қасы. Енді кесені құруымыз керек. Сол себепті аңшылық шаруашылық пен шаруалардың жұмысына байланысты құқықтарын тең қылу керек. Бұл үлкен жұмыс.